Халықаралық Экспо 2017 көрмесіне қатысқан мамандар өңірлерде тың жобаларды жүзеге асырып жатыр. Мәселен, Ақтөбелік шаруалар жасыл экономика технологиясы бойынша құны 60 миллиард теңгелік 21 жобаны іске асыруды қолға алған. Оның алтауы қазір жұмыс істеп тұр, ал Жамбыл облысында күннен, желден және судан энергия өндіретін 168 мегаваттық 10 станция бар. 2020 жылға дейін облыста болашақ энергия көздерін арттыруға бағытталған тағы 5 нысан салынады деп жоспарлануда. Облыста жаңартылған энергия көздерін құрайтын 10 станция бар, соның бірі 224 гектар алқапты алып жатқан Жуалы ауданындағы күн электр станциясы. Мұнда сағатына 100 мегаватт энергия өндіріледі, бұл 70 мың үйге жететін қуат көзі. Биыл Бурное Солар нысанының екінші кезеңінің құрылысы аяқталып, 50 мегаватт құрайтын Бурное Солар 2 жобасы іске қосылды. Ал Шу ауданындағы Тасөткел су электр станциясы болса, жылына 48 миллион киловатт электр қуатын өндіреді. Қыста Шу өзенде су мол болса, өнім көлемі де еселенеді. Мощность у нас 9,2 мегаватт. Біздің негізгі қуаттылығымыз 9-да 2 киловатт. Нақтылы кезеңде сағатына 3-те 5 мегаватт өнім аламыз. Бұл энергия 2 бірдей ауданды жарықпен қамтуға жетеді. Облыста жалпы сағатына 2 миллиард 986 миллион киловатт энергия өндіріледі. Бұл өңір жұртшылығы үшін әлі де жеткіліксіз. Өйткені халық жылына 3,5 миллиард киловатт сағат тұтынады. Сондықтан мамандар алдағы жылдары баламалы энергия көздерін арттыруды көздеуде. Сарысу ауданында 100 мегаватт қуаты желектор станция құрылысы жоспарланып отырмыз. Тасөткел ГЭС-інде екінші кезеңнің құрылысы ол 19-20 жылы іске қосылады деп күтіп отырмыз. Сонымен қатар Қаратау қаласындағы индустриалдық зонада екі жел электр установкасы әрқайсы 4,5 мегаваттан екі установканың құрылысы жоспарлап отырмыз. Ақтөбелік кәсіпкер Экспо 2017 көрмесін тамашалап қайтқан соң өз қожалығында күн батареясы мен жел генераторын орнатты. Өткен жылы Шығыс Қазақстаннан 150 бас марал әкеліп, үлкен шаруашылық ашты. Жаннан шипажай салып, пантамен емдеу ісін қолға алды. Жеңілдетілген несие алып, оның пайыздық үстемесін мемлекет субсидиялады. Инженерлік коммуникация желілері жете қоймаған жерде 4 ұңғыма күн батареясы мен жел генераторынан қуат алып, шаруашылықтарын дөңгелетіп отыр. Когда нет ветра, солнечный батарея. 10 киловатт энергия берет. Күн батареясы мен жел генераторлары қатар істеп тұр. Жел болмаса күннен қуат аламыз. Күн бұлттанса желдің қуаты жетеді. Шаруашылықтағы барлық техника осы қондырғылардан электр қуатын алады. Тіпті тұрмыстық техниканы да қосып отырмыз. Республикамызда жаңартылған энергия көздерінен алынатын жалпы қуаты 392 мегаватты құрайтын 59 нысан бар. Оның 43% Жамбыл облысының үлесінде. 2020 жылға дейін мұндай нысандардың саны тағы артып, өңір өз қажеттілігінің 60%-ын баламалы қуат көздерінен алуды жоспарлап отыр. Қырмызы Жексенбек, Ақсәуле Байменше, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Хабар 24.